Саламатсыздар ма? Еңбек қорғау пәні бойынша 4-ші тақырып. Өндірістік санитария. Жоспар бойынша қарастыратынымыз 2 сұрақ. Өндірістегі ақпараттық қызметке орналастыруға санитарлық талап және өндірістік процестен санитарлық сипаттамасы. Еңбек процесінде жұмысшыларға өндірістік факторлар әсер етуі мүмкін. Қанағаттанарлықсыз метеорологиялық жағдайлар, зиянды заттар, шу мен діріл, иондаушы және электромагниттік сәулелену, қанағаттанарлықсыз жарықтандыру, кәсіптік ауруларға әкелуі мүмкін зиянды өндірістік факторлардың еңбек процесінде жұмыс істейтіндерге ықтимал әсерін зерттейтін еңбекті қорғау бөлімі өндірістік санитария деп аталады. Өндірістік санитария дегеніміз не? Ол зиянды өндірістік факторлардың жұмыс істейтіндерге әсерін болдырмайтын немесе азайтатын ұйымдастырушылық шаралар мен техникалық құралдар жүйесі. Негізгі қауіпті және зиянды өндірістік факторлар жұмыс аймағы ауасының жоғары шаңдануы мен газдануы. Жұмыс аймағы ауасының жоғары немесе төмен температурасы. Жұмыс аймағындағы ауаның жоғары немесе төмен ылғалдылығы және қозғалғыштығы. Шудың жоғары деңгейі, дірілдің жоғары деңгейі, әртүрлі электромагниттік сәулеленудің жоғары деңгейі, табиғи жарықтық болмауы немесе жетіспеуі. Жұмыс аймағының жеткіліксіз жарықтандырылуы мен басқалары болып табылады. Осылардың бәрі өндірістік санитарияның ішіне кіреді. Барлық аталған қауіпті өндірістік факторлар өндірістік үй-жайлардың, кәсіпорындардың және өндіріс жұмыс аймағында бар екенін ескереді. Жұмыс аймағы бұл еден деңгейінен 2 метр биіктікке кеңістік немесе тұрақты немесе уақытша жұмыс орындары бар алаңы. Кәсіпорындардағы еңбекті қорғау қызметі. Бұл кәсіпорындардағы еңбекті қорғау қызметі дегеніміз кәсіпорындарының басшысына немесе бас инженеріне тікелей бағынатын және жұмыс істеушілерді салауатты және қауіпсіз еңбек жағдайларын жасау. Өндірістегі жазатайым оқиғалардың және кәсіптік аурулардың алдын алу бойынша кәсіпорындағы жұмысты ұйымдастыруға жауапты дербес құрылымдық бөлімшесі. Еңбек гигиенасы дегеніміз. Бұл еңбек жағдайлары мен сипатын, олардың адамның денсаулығы мен функционалдық жағдайына әсерін зерттейтін және өндірістік орта мен еңбек процесі факторларын жұмысшыларға зиянды және қауіпті әсерінен алдын алуға бағытталған ғылыми негіздер мен практикалық шараларды жасайтын гигиена бөлімі. Қызметкерлерге санитарлық, тұрмыстық және емдеу профилактикалық қызмет көрсету. Өндірістік санитария жұмысы орында және өндірістік өмірде зиянды өндірістік факторлардың адамға әсерін азайту мәселелерімен айналысады. Бұл санитарлық норма мен ережелерде қарастырылған. Санитарлық тұрмыстық қамтамасыз ету осы міне 3 бөлімдерден тұрады. Бұл бірінші санитарлық техникалық жүйелер. Бұған кіретін жылыту, жылу мен газбен жабдықтау, желдету, ыстық және суық сумен жабдықтау, кәріз. Екінші санитарлық тұрмыстық үй-жайлар. Себізгі бөлмелері, киім ілетін орындар, сауналар, қызметкерлердің салқындауға немесе жылытуға арнайы киім мен аяқ киімді сақтауға, кептіруге, тазалауға және жөндеуге, жеке гигиенаға арналған үй-жайлар және тағы басқалары кіреді. Үшіншісі санитарлық тұрмыстық құрылғылар. Бұл себізгі бөлмелері, арнайы киімді шаңнан тазартуға арналған құрылғылар, ауыз сумен жабдықтау және тағы басқалары кіреді.
Және да бүжерге кілетіні әлеуметтік тұрмыстық үйжайлар, медициналық қамтамасыз етуге арналған үйжайлар. Мені алдарыңызда көрсеттір, бұған кілетін медициналық пункт, фельдшерлік және дәргерлік пункт. Бұл неге бөлінеді? Мені адам санына байланысты. Және соңғысы қоғамдық тамақтан орындары. Бүжерде де адам санына байланысты. Тамақтану орны дейді, тамақтану бөлмесі, ыстық тағамдары бар буфеттер және асханалар кіреді. Лазерлік сәулеленудің адам ағзасына әсері және олардың қорғауы. Қорғаныс құралдарын таңдау үшін лазердің қауіптілік дәрежесін ескеру қажет. Бірінші класс. Қауіпсіз деп аталады, шығу сәулесі көзге және теріге қауіп төндірмейді. Екінші класс бұл қауіптілігі аз. Шығу сәуленуі тікелей және айнадай шағылысқан сәуленумен көзге қауіпті төндіреді. Үшінші класс қауіпті. Көзге тікелей, айналы, сондай-ақ диффузды шағылысатын бетінен 10 сантиметр қашықта диффузды шағылысқан сәулелену және теріге тікелей және айналы шағылысқан сәулелену қауіпті. Үшінші класс бұл қауіптілігі жоғары. Бұл жерде шағылысатын бетіне 10 сантиметр қашықта диффузды шағылысқан сәуле тері үшін қауіпті. Адамның жұмыс қабілеттілігі әсіресе физикалық жұмыс кезінде дененің белгілі бір энергия шағымдарымен байланысты. Жалпы алғанда адам ағзасынан энергия шығымының негізгі метаболизмнен тамақтану кезінде алмасудан және әртүрлі іс-шаралар кезінде энергия шығымынан тұрады. Ағзаны жалпы энергия шығымдарына сәйкес барлық физикалық қызмет түрлері жұмыстың үш санатына бөлінеді. Біріншісі, жеңіл физикалық жұмыстар жатады бірінші санатқа. Бұл жерде отыру немесе жүру кезінде орындалатын, бірақ жүйелі физикалық күш салуды немесе ауыр заттарды көтеруді және алып жүруді талап етпейтін жұмыстар жатады. Екіншісіне кіретін, тұрақты жүрумен байланыстағы немесе тұрып, отырып орындалатын, бірақ ауыр заттарды жылжытпайтын орташа ауырлықтағы физикалық жұмыстар. Бұл санат 2А деген санат болады. Және екінші санат бойынша 2Б дейді, ол 10 килограммға дейінгі салмақтарды тасымалдаумен байланысты дәл сол жұмыстар. Бұны да орташа ауырлықты физикалық жұмыстар деп аталады. Және үшінші санатқа кіретіні, ол тұрақты қозғалыстармен және 10 килограммнан астам ауыр заттарды тасымалдаумен байланысты ауыр физикалық жұмыстар кіреді. Келесі кестені қараңыздар. 4-1 кесте жұмыс сипаттамасы. Жұмыс түрлері, бұл жерде жаңа атап кеткендей, үш санат бойынша. Атауы жеңіл бірінші санат бойынша. Бұл энергия шығымдары джоуль бөлінген секунд және килокалорий секундқа берілген өлшем бірлігімен беріліп отыр. Жеңіл жұмысында 172-ге дейін джоуль секунд және килокалорий сағатпен саналсақ, ол 150. Адам ағзасына бастапқы күйінің қалпына келтіру жөнде шаралар, келесі 4-ші бағандағы, бұл жұмыс күнінен кейінгі демалыс адам қалпына қайтып келтіреді дегендейіз. Орташа ауырлық жұмыста екінші санат дедік бұл. Энергия шығымын қараңыздар. Қандай аралықта жатады, және бұл жерде сауықтыру іс-шаралары ғана жарайды. Орташа ауырлық 2Б. Келесі
жерде жайлап өсе бастайды. 200-250 килокалорий сағатына жұмсаған кезде бұл жерде сауықтыру шараларды жеткілікті. Және ауыр жұмыс жасаған түрінде бұл үшінші санат энергия шығыны жоу секундмен санаған кезде 293-тен астам немесе 250 килокалорий сағатын жұмсалса, бұнда уже емделу шаралары керек. Құрылыс материалдары өнеркәсіпіне зиянды факторларға ұшырған кезде әртүрлі кәсіби аурулар болуы мүмкін. Мысалы, цемент өндірумен айналысатын жұмысшыларда пневмоканиоз, шан бронхиті, дерматоздар, бронх демікпесі болуы мүмкін. Жеке компьютерлері бар жұмыс бөлмелерінде акустикалық шудың негізгі көздері бұл дербес компьютерлердің шуы. Компьютерлер сонымен қатар электромагниттік шудың көзі болып табылады. Бұл айнымалы магнитті өрістерінің әсерінен электромеханикалық құрылғылар элементтерінің тербелісі. Сонымен қатар бұл бөлмелерде құрылымдық шу пайда болады, яғни дыбыстық жиі диапазондағы қабырғалардың, төбелердің, ғимарат бөлімдерінің тербелмелі конструкцияларының беттерінен шыққан шу деп аталады. Жүйелі шу есту қабілетінің бұзылуына және дыбыстық қабылдаудың әлсіреуіне, сондай ақ бүкіл ағзаның айтарлықтай шаршауына әкелуі мүмкін. Алайда барлық шу зиянды емес, сонымен жұмыс процесімен бірге жүретін әдетте айқын емес шу жұмыс барысына жағымды әсер етуі мүмкін. Дыбыстардың жиілігімен сипатталатын өткір емес шу, мысалы, музыка, ырғағына байланысты жұмыстан алшақтап қана қоймай, жағымды эмоциялар тудырады, жұмыс тиімділігін арттыруға ықпал етеді. Шудың қолайсыз әсерін жою немесе әлсірету үшін жұмыс үй жайларын оларды қалалық шудан ең алыс ғимараттың терендігіне орналасқан терезелермен аулаға қараған және тағы да басқа бөліктерге орналастыру арқылы оқшаулау ұсынылады. Шоғырланудың қажет ететін психикалық жұмыс кезінде шудың рұқсат етілетін деңгейі 50 дБ. Үй жағдайға шу мен діріл азайту үшін жабдық аппараттармен аспаптар арнайы іргетастарға және хош есті төсемдерге орнатылады. Егер қабырғалар мен төбелер шу көзі болса, оларды дыбыс сіңіретін материалмен қаптау керек. Жұмысшылардың денесіне әсер ету сипаты бойынша зиянды өндірістік факторлар екі топқа бөлуге болады. Бейімделетін және бейімделмейтін. Бейімделетіндерге адам ағзасы кейбір шектерде бейімделе алатын факторлар жатады. Бұл метеорологиялық факторлар. Шу мен діріл, жарық, жылу сәулеленуі. Бұл жағдайда жұмыс қабілеттілігінің төмендеуін ұтымды жұмыс және демалыс режимі, дене шынықтыру және гигиеналық шаралар және тағысқалар көмегімен қалпына келтіруге болады. Мысалға келтірсек, жарық деп отыр. Күндіз қараңғы кезде светті қосқан жағдайда, біз оны әдетке таман, түске таман біз светтің қосылып тұрған мысалы ұмытып кетіп жатамыз. Бұл міне бейімделетін жаңағы зиянды факторға жатады, өндірістік факторларға жатады. Бейімделмейтін дер факторлар дегеніміз ол адам ағзасына қайтымсыз әсер ететін факторлар жатады.
Бұл бұған кіретіні өндірістік шаң, улы және канцерогенді заттар, иондаушы сөлелер. Бұл кезде уже адамның әсеріне мұқты тегізеді. Ауруға шалдығы болуы мүмкін. Және осы дәрісіміздің соңында бақылау сұрақтарға жауап беруіңізді сұралады. Осымен дәрісіміз аяқталды.